Сәлеметсіз бе, оқушылар? Менің атым Гүлдана Қақпасовна, мен қазақ тілден беремін. Өз атымды тақтаға латынша жазайын. Г, Л, Д, Н. Кім айтады, қазақ алфавитінде қанша әріп бар? Сен? Қазақ алфавитінде 42 әріп бар. Атаның басы. Атаның басы. Жаңа алфавитте 25 әріп бар. Түсіндің ба? Сен қайда жүрсің, ай? Қайда жүрсің? Апай, кешіріңіз, кіруге бола ма? Кіріп тұрсың ғой уже. Атың кім? Әділет. Латынша қалай жазылады? Ай, Әділет. Үй тапсырмасын орындадың ба? Апай, мен үй тапсырмасын орындай алмадым. Бірақ та міндетті түрде орындаймын, уәде беремін, апай. Бәрі, апай, морковка болады. Сайебіз болады. Сен, бала, менің сабағымда боқтаушы болма, түсіндің ба? Тағы да боқтап көр, жаныңды шығарамын. Қойшы, қарындасым, е? Жатып демалып алмадыңыз. Эх, ёб твою мать, ай.